дерт дендеп барат. Әлем халқын әрі-сәрі күйге салған тәж вирусы дейтін тажалды ауыздықтау қиын болып тұр. Күн сайын күшейіп, кәріне мініп, кездескенді баудай түсіріп, бордай үгіп жатқан, батпандап кірген ауру мысқалдап шығар емес. Армысыздар, Жетісуда желі кезет. Қаңтардан бері мұқым елдің мұңына жалпақ жұрттың жырына айналған індеттің желмен кіріп термен шығатын түрі жоқ. Қытайдың Ухан қаласынан бастау алып, бүгін бар әлемнің бас ауруына айналған дерт дүние жүзін дүрліктіріп отыр. Соңғы жарияланған ақпарат бойынша тәж вирусы әлемнің 89 еліне таралып, 3389 адам көз жұмды. Жер-жерді жалмап, шартарапты шарлап кеткен коронавирустың алдын алуға шамасы жоқ, қолданар шарасы жоқ болып отырған дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының өзі ақпан айының соңында індеттің таралуы әлем бойынша ең жоғарғы деңгейге жеткенін айтып, дабыл қағып еді. Денмарк, Эстония, Литвания, Нидерландс. Жуырда Дания, Эстония, Литва мен Нидерланд елдері коронавирус жұқтырудың алғашқы дерегі тіркелген туралы хабар таратты. Науқастардың көпшілігі Италия мен Ираннан оралған азаматтар болып шықты. Жалпы дертке шалдығу деректерінің артуы бізді қатты алаңдатып отыр. Сондықтан кеселдің таралу қаупін ең жоғарғы деңгейге көтердік. Ғабит Бөкенбай, Қытай вирустың таралуына септесуі мүмкін деген дүниенің бәрінен бас тартып жатыр. Тіпті Ухандағы қағаз ақшаның өзін өртеп жатса, айтар жоқ. Көшеде мобильді дезинфекция пункттері қойылған, душ деп ұқсаңыз болды. Аспанда температураны қашықтықтан өлшейтін дрондар ұшып жүр. Ірі қалаларға кіріп шығу мүмкін емес. Қытай-қытайлығын істеп ақ жатыр. Бірақ анау-мынау мемлекеттердің қолынан келмейтін қауіпсіздік шараларының өзі бұл елдегі вирустың таралуына бөгет бола алмай тұр. Қытайлық ғалымдар екі апта карантин жеткіліксіз дейді. Себебі Уханға барған пациенттің бойынан 42 күннен кейін коронавирус табылған. Инкубациялық мерзім 14 күннен анағұрлым ұзақ деген пайым бар. Демек қауіпсіздікті сақтау күн сайын қиындап, қызылсыздыққа тіреліп тұрғанға ұқсайды. Ендеше етек жеңді жиып, шекарамызды қымтап қойсақ, тым артық болмас. Қазір Қытайдан кейін адам шығыны көп болып, аласапыран күй кешіп жатқан оңтүстік Корея, Италия, Иран мемлекеттері. Сақтық шаралары үшін Сеулдегі мектеп балабақшалар жабылып, Италия адам көп шоғырланатын сауда орындарының жұмысын тоқтатып, футбол ойындарын кейінге шегірсе, Иран билігі барлық діни шараларды өткізуге тыйым салды. Тіпті Тегеранда отырған парламенттің 23 мүшесінің вирус жұқтырғаны да бақ өкілдері растап ақпар таратты. Алыс берісіміз, барыс келісіміз көп мұндай елдермен. Әуе жол арқылы қатынайтын біздің ел қазір сақтық үшін ұшақ рейстерінің санын қысқартып, кейбіреуін мүлде тоқтатып жатыр. Қауіптіліктің деңгейі қызыл сызықтан асып жатқанда, өзге ел етек жеңін қымтап, тажалдан қашып жатқанда, енді арқаны кенге салып, алаңсыз отырғанымыз жарамас. Апта басында мерекелік шараларға қатысты мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев мырзада өзінің Twitter парақшасына жазба қалдырып, жоспарланған жиынының болмайтынын ескертті. Қасым Жомарт Тоқаев халықаралық әйелдер күніне орай Нұр-Сұлтан қаласына жоспарланған салтанатты жиын мен мерекелік концертті өткізбеу жөнінде шешім қабылдадым. Бұл әлемде коронавирустың таралуына байланысты қауіпсіздік шарасы үшін жасалып отыр. Ардақты аналар мен аруларға зор денсаулық, бақ, береке тілеймін. Президенттің пәрменіне пікірі екіге бөлінген желідегі ағайын. Қара домалақтар толып жүрген мектеп пен балабақша дейтін бақ орданың емес, қауіпсіздік үшін ақ орданың есігі жабылғанына жарылардай болды. Іле шала діни басқарма өкілдері де ауырсан құлшылығыңды үйде жасағаның абзал деп тыйым емес жамағатқа кеңес берді. Жасырып қайтеміз. Жақында болып жатқан жағдайларды естіп, жыртық үйдің құдайы барды іштей күбірлеп, коронавирустың келмеуін тілеген халық қазір бір үміт, бір күдікпен күн кешіп жатыр. Алып қашпа әңгіме мен фейк ақпараттардың желіде көптеп таралуы да іріген елдің іргесінде отырған біз сияқты халықтың есіне кеу, түсін төртеу қылды. Сыртымыз күліп тұрғанмен ішіміз ұлып жатқанда, екіұдай пікір ет пен терінің арасында бұғып жатқанда, сыртқы істер министрі Мұхтар Тілеуберді мырзаның вирус тараған елдерде 95 мың азаматымыз жүр деп баяндағаны да көңілді алаң күйге салды. 35 мың Кореяда, 40 мың Америка құрама штаттарында, 5100 біріккен араб әмірліктерінде, 5000 Германияда, 3000 Ұлыбританияда, 1800 Италияда, 1000 Францияда. Олардың басым бөлігі студенттер, еңбек мигранттары, шетелдегі мекемелеріміздің
қызметкерлері және олардың отбасы мүшелері, туристер мен бизнесмендер. Асхат Садырбай, оңтүстік Корея коронавирус тараған елдердің ең бірінші категориясына жатқызылды. Ол елде қазақстандықтардың көп екенін бәріміз білеміз. Арнайы рейспен 500 қазақстандық елге оралмақ. Олар жіті тексерістен өтіп, 14 күн карантин режимінде бақыланбақ. Бірақ бұл олардың вирус жұқтырды, вирус тасымалдаушы деген сөз емес болса керек. Бұл ретте тексеріспен алдын алу шаралары артық болмас. Бұл өте дұрыс шешім деп ойлаймын. Себебі, бірінші кезекте ол азаматтардың өз қауіпсіздігі үшін қажет. Екіншіден, вирустың елге таралып кетуіне ешқандай жол бермеу керек. Қазір бүкіл әлем дабыл қағып жатқанда, біз де сақтық шараларын барынша қолданғанымыз дұрыс. Мұрат Абенов, коронавирус шетелде жүрген Қазақстан Республикасы азаматтарын қалай қорғаймыз? Қазақстанға қайтқысы келетіндер саны көп, бірақ мұнда да бір сұрақ туындайды. Кенеттен вирусты тасымалдап, туыстарымызға жұқтырып алсақ деген сауал мазалайды. Біздің сыртқы істер министрлігі оңтүстік Кореяда ғана емес, вирус табылған барлық елдердегі біздің азаматтарымызға түсініктемелер беріп, жүгіну керек. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының регламенті бойынша вирусқа күдіктілер анықталған барлық елдер карантинде 14 күн болуы тиіс. Оның ішінде шетелдіктерде. Құдай бетін ары қылсын. Вирус келе қалған жағдайда бізде бір жоспары бар. Барлық жағынан сақадай сай тұрмыз дегеннен танбаған еліміздің бас дәрігері Біртанов мырза мен ұшқыр ойлы бас санитар Жандарбек Бекшин мырза күн сайын журналистердің алдына шығып ақпарат беріп ақ жатыр. Желдегі елдің жан айқайының бірі медициналық бетперде болды. Түшкіріп пысқырғаның болмаса, түкке қажеті жоқ бетпердені мед қызметкерлер мен шекарадағы кедендік бақылауда тұрған мамандар кисе болады деп, Бекшин мырза бірнеше рет айтса да, жұрт дәріхана аралап, масканы майшаммен іздеп кетті. Дәрілік заттар мен медициналық бұйымдарды сараптау ұлттық орталығының бас директоры Арнұр Нұртаев мырзаның айтуы бойынша, бетперденің азаюына дүрліккен елдің өзі кінәлі. Ақпан айында дәріханаларда тұрған 9 миллион дана бетпердеден қазір 1 миллион ғана қалғанға ұқсайды. В первую очередь, наверное, хотелось бы сказать, что на начало февраля текущего года в сети розничной в аптеках остатки масок составляли более 9 миллионов штук. Что, в принципе, достаточно для ежегодного, ежемесячного обеспечения граждан данными средствами защиты и профилактики респираторных заболеваний. Однако в связи с появившимся ажиотажем вокруг коронавирусной инфекции, действиями некоторых граждан Республики Казахстан, практически весь запас этих средств защиты был выкуплен из розничных сетей. На сегодняшний день в аптечных сетях остаток порядка 1 миллиона штук данной продукции. Ну и понятно, что вокруг данного ажиотажа потребность увеличилась до 30 миллионов масок. Сараш Қоңырбаева, көшеде маска киіп жүрген бір адам жоқ, аптекада маска жоқ, сатып алғандар қашан киесіздер? Сонда деймін, біздікі осы сақтанудың қандай түрі? Қуаныш Сұлтанұлы, елордамыз Нұрсұлтан қаласында кәдімгі медициналық масканы табу басты проблемаға айналды. Сол маскалар өзіміздің елде шығарылады. Неге ең құрғанда түкке тұрғысыз масканы өз ақшамызға сатып алуға кедергі жасап, оны дефицит қылып бергізбей отыр? Қай дәріханаға кірсең болды, қанша болатынын білмейміз деп отыр. Құдайым бетін аулақ қылсын, мына түрімізбен қандай ауру болса да төтеп бере алмаймыз ғой деген күмәнді ой мазалап отырғаны рас. Денсаулық сақтау министрлігінің алдын алу шаралары жасалуда дегені қандай шаралар? Болмашы дүние масканы бергізбеудің мақсаты неде? Біз бірлі екілі жазарманның ғана пікірін ұсынып отырмыз. Әйтпесе, дәл осындай жоғыз деген жандар желіде жетіп артылады. Күні кеше ғана сұхбат берген Арнұр Нұртаев мырзаның сөзіне сенсек, отандық медициналық бетперде өндірушілер бір айда 6 миллионнан астам маска шығарады. Ол ең бірінші мемлекеттік медициналық мекемелерге жіберіледі мыс. Елге жетпей жатқан бетпердені бас көзсіз сыртқа таратып, экспорттауға бұдан бұрын тыйым салынған еді. Алайда тауарлар мен қызмет көрсету сапасын бақылау комитетінің төрайымы Бюрабекова ханым Қытай шикізатын берсе, ақысына бетпердені шетке шығарып қалуымыз бек мүмкін дегенді де айтып қалды.
как вот озвучивалось, если сырье будет приобретено в Китайской Народной Республике, то наш запрет на экспорт масок мы будем пересматривать для того, чтобы сырье зашло в страну и производитель мог произвести для нас эти маски и для Китайской Народной Республики в обмен на сырье. Динара Мыңжасарқызы, дәріханалар бетперде бағасын әлден қымбаттатып жіберіпті ғой. Неге? Бұған кім жауап береді? Гүлмария Барманбекова, Қазақстанда әзірге құдай сақтап тұр. Жаман айтпай жақсы жоқ. Оқыста олай-бұлай бола қалса, елді мекендерді қардан тазартуға шамасы келмей жатқан біздің елдің жағдайы қалай болар екен деген ой мазалайды. Басқасын айтпағанда дәріханаларда бетперде болмағалы көп болды. Елімізде бұл өнімді шығаратын 5 кәсіпорын бар. Олар Қазақстан сұранысын толық қамтуға қауқарлы, алайда бетперде жоқ. Сорымыз қайнағанда бетперде тігетін материалды Қытайдан алады екенбіз. Осыншама бейшара боларымыз ба? Бақсақ, бетперденің тапшылығын көріп, тарылып отырған жалғыз біз емес сияқтымыз. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы әлемде коронавирус таралғалы, бұл қорғаныш құралының бағасы 6 есеге қымбаттағанын мәлімдеп, әлем елдеріне оны өндіруді 40%-ға арттыру керектігін ескертіп жатыр. Тіпті Франция президенті Эммануэль Макрон елде өндіріліп жатқан бетперделердің бәрін мемлекет меншігіне алу жөнінде қаулы шығарып қол қойыпты. Себебі билік тарапынан осындай батыл шешіммен қатаң талап болмай алып сатарларда ауыздықтауы мүмкін емес көрінеді. Көршісінің өртенген үйінің отына бас үйітіп алатын бетсіздердің ісі қай елде де қылаң беріп тұр. Көрші демекші, енді індет тараған мемлекеттерден еңбек мигранттарын елімізге тартуға премьер-министрдің өзі тыйым салды. Әкімдіктер мен еңбек министрлігі шетелдік жұмыс күшін тарту үшін коронавирус инфекциясының деңгейі қолайсыз елдерінің азаматтарына рұқсат беруді тоқтата тұрсын. Сондай-ақ ақпарат және қоғамдық даму министрлігі денсаулық сақтау министрлігімен бірлесіп коронавирус инфекциясын алдын алу шараларын түсіндіру бойынша халықпен сапалы ақпараттық жұмыс жүргізсін. Ақсақал Қазақстан, көршілер ренжімейтін шығар, басқа шара жоқ қой. Әлібек Ыдырысұлы, әрине, теория жүзінде адамзатқа таралған вирустық ауру бүкіл адамға жұғады. Соңғы 30 жылда әлем халқы душар болып, кең таралған вирустық аурулардың көбі бізді айналып өтті. Оның себебі еліміздегі популяция тығыздығының төмендігі, тазалық пен ет өнімдеріне сүйенген өмір салты, гендік тазалық. Алайда бұл жолғы вирус басқаша болып тұр. Сондықтан Қытайдан шығып басқа елдер арқылы, мәселен, Ресей, Араб елдері, тағы басқа келіп жатқан Қытай азаматтарын да елге кіргізбеу керек. Соңғы уақытта бұл вирустан айығудың жолын айтып, жуа мен сарымсақ же, адыраспан мен арша тұтат деген жазбалар желіде көптеп таралып кетті. Тіпті тоң маймен сыланып, тон жамылып жатсаң да, өзегіңе түссе өртемей қоймайтын тәж тажалдың беті күн жылынбай бері қарамайды деушілер де бар. Кім білет, бәлкім жер бетіндегі 7 миллиард жанның дертіне күннің сәулесі де дауа болып қалар. Бастысы бір-бірімізге деген кеудеміздегі сәулені сөндіріп алмайық. Желіде жүздескенше ойланып жазыңыздар, ой салып жазыңыздар, ағайын. We'll be right back.